Танк биатлоны сайысы қызғалы жатыр. Жауынгерлер кіл мықтыдан, кім мықтыны анықтауға кірісіп кетті. Армия ойындар аясында өтіп жатқан бұл жарысқа 16 елдің сарбазы қатысып көруге бекінген. Биылғы дода күрделі кезеңде өтіп жатыр. Қауіпті індеттің кесірінен әу бастағы жоспарды өзгертуге тура келіпті. Біраз елдің жауынгері келе алмай қалды. Қазақстан, Иран, Үндістан, Қытай, Моңғолия және Шри-Ланка Азия ойындарын өз елдерінде өткізуден бас тартты. Сол себепті біздің сарбаздар бұл ойынның тек бір кезеңіне ғана қатысады. Ол танк биатлоны. Жоспарды өзгертуге тура келгенмен мақсат мүдде сол күйі қалды. Иық тірескендер тұғырдан көрінуге тырысады, сол үшін барын салады. В течение 6 месяцев мы упорно тренировались, дошли до этапа, что сегодня... Біз 6 ай бойы тоқтаусыз дайындалдық. Соның арқасында осы кезеңге жетіп отырмыз. Ертең Ресейге аттанамыз. Ол жерде де тартысты сайыс болады. Былтыр тұғырдан көрініп едік, биыл да жүлде еншілейміз деп отырмыз. Ну и надеемся, что как мы прошлые года были фаворитами, в этом году тоже займем место. Республика Казахстан. Команда этой страны не раз получала высокие оценки и награды на армейских играх. Все помнят накал бронзового финала прошлого года в танковом биатлоне. Мы верим, эта команда способна превзойти себя. Бұл байқау 2013 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Осы күні сайысқа қатысамын дейтін сарбаздар саны күрт көбейген, оларға берілетін тапсырмалар да күрделеніп жатыр. Биыл 16 елден жауынгерлер келген Қазақстан, Ресей, Беларусь және Қытай елінің сарбаздары фаворит саналады. На армейских играх 2020 не только представляем вооруженные силы. Біз бұл жарысқа ел үмітін арқалап бара жатырмыз. Қазақстанның атынан шыққан соң барыңды салуын керек. Жерге қаратпаймыз деп ойлаймын. Мне остается только одно. Объявить международные военные игры открытыми. Биыл біздің ел тек танк биатлонына қатысады. Сондықтан жалпы командалық есеп бойынша алғашқы үштікке ілінбей қалуы мүмкін. Өйткені керек ұпайды тек бірнеше сайыс түріне қатысып қана жинауға болады. Сөйте тұра, біздің сарбаздар мойымайды. Олар үздік нәтиже көрсету үшін барын салуға дайын. В 2020 халықаралық армиялық ойындарында біз тек қана Қазақстан қарулы күштерінің атынан ғана емес, барлық еліміздің атымыздан шығып отыр. Сондықтан жүлделі орын алу үшін біз барлық ынта жігерімізді саламыз. Танк биатлоны командалық жарыс. Сарбаздар танкты мақты басқара білу керек. Кедергілерден оңай өтуге тиіс. Нысананы дәл көздеуде оңай шаруа емес, бірақ осының барлығын менгеру жауынгерге аздық етеді. Олар ұжым болып әрекет етуге бейім болғанда ғана жеңімпаз атанады. Бүгін танк биатлонының екінші заезды өтті. Менің экипажым қатысты. Бірінші рет қатысқаннан кейін сәл қобалжулық болды, бірақ заяз кезінде біз оны жене білдік, және де жақсы көрсеткіштер көрсеттік деп ойлаймын. Жарыстың бәрі әлі алда. Ертең үшінші экипаж выступать етеді. Сондықтан да бәрін қолдаймыз.
по средней мишени. Огонь! Казахстаннан 4 экипаж аттанған. Олар сайстың әр түрлі кезеңінде бақ сынайды. Біздің елдің атынан оңтүстік, шығыс, батыс өңірлік қолбасшылығының сарбаздары және десанттық шабуылдаушы әскерлер өнер көрсетеді. Қазылар алқасы жарысқа қатысушы мемлекеттерді оңай ажырату үшін танктерді әр түрлі түске бояпты. Қай елге қандай түсті көлік түсетіні жеребе кезінде анықталады. Біздің ел сары түсті таңдаған. Танки желтого цвета. Танк биатлон командасы бүгін әскери техника тәжеттегі бұл танкілерін қабылдадық. Және де қабылда барысында біз қару-жарақты ұрысты қалыпқа келтірдік. Жатырмыз және қозғалтық жүйелерін судан жүйелердің суын майын ауыстырып әскери қалыпқа ұрысты қалыпқа келтіру барысындағы жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Әр команда алдымен Ресей тарапы берген танктерді қабылдап алады. Олар әскери көлікті толық тексереді, кем-кетік болса басқа танк сұратуға құқылы. Содан кейін ғана жарысқа қатысады. Бұл байқауда жауынгерлер Т-72Б3 танктерін тізгіндейді. Основные работы, которые были сегодня выполнены, это замена системы смазки двигателя дизельного масла. Бүгін танктердің қозғалтқыштарын тексердік, майын ауыстырдық. Жарыс кезінде ақау болмау үшін қазірден қамданып жатырмыз. Бізге берілген 4 танкті де тексеріп шықтық. Органов управления машиной, а также замена и обслуживание фильтров системы двигателя. Экипаж мүшелері байқауға деп бөлінген танктерді басқаруға болады дейді. Кем-кетігі бар, бірақ солардың барлығын қалыпқа келтіріп алған. Енді байқауда бақ сынауға дайын отыр. Сегодня первый день работы в парке боевых машин. За сегодня было... Танктер дайын. Сайысқа қатса берсек болады. Толық тексеріп алдық. Енді жауынгерлер жерге қаратпаса дейміз. Озып шығарына сенеміз. Байқау ережесі бойынша әрбір айналымға 4 команда қатысады. Жеребе бойынша бірінші айналымда Қазақстан жауынгерлерімен Ресей, Өзбекстан және Қырғыз елінің сарбаздары күш сынасты. Алғашқы кезеңде бұлар жекелей жарысқан. Ол 25 тамызда ұйымдастырылып еді. Ол кезде біздің елдің жауынгерлері екінші орын алды. Ожидали, конечно, результаты получше будут, но в связи с погодными условиями. Бұдан да жақсы нәтиже көрсетуімізге болар еді, бірақ күн райы қолайсыздау болып тұрды. Нысана көздейтін кезде екі рет мүлт кеттік. Жол тайғақ болды, бірақ бұлардың барлығы ақталуға себеп емес. Танк не тянул, можно сказать, из-за этой грязи. Келесі кезең араға бір күн салып тағы өтті. Мұнда да біздің жігіттер екінші орыннан көрінді. Бірақ бұл жолғы нәтиже көңілден шықты. Ресейлік жауынгерлердің бағы жанып деуге бола. Әйтпесе, мәреге бірінші болып жетуге азақ қалған. Мы выложились на всю свою силу. Приехали вторыми в своей команде, которые выступали за россиянами, сразу приехали. Бұл жолы жақсы нәтижеге қол жеткізді. Командаға іліккен жігіттердің көбі жарысқа жаңадан қатысып жатыр. Сөйте тұра саспат, барын салды. Әрине аздаған қобалжу болды, бірақ біз оны жеңе білдік. Ну, в ходе этого заезда они улетучивались, можно сказать. Танк биатлоны тартысты өтетін сайыз. Біздің ел бұл жарысқа жыл сайын қатса, соңғы уақытта үздік нәтиже көрсетіп жүр. Айталық, былтыр Қазақстан армия ойындарында жалпы командалық есеп бойынша 3-ші орын алып еді. Ол кезде жарысқа 39 мемлекеттің өкілі қатысып бақ сынаған.